Армысыздар құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман болады. Қазір бүгін біздің студиямызға облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының бөлім басшысы Аманбай Шағылбайұлы Нұрмұхамбетов мырза келіп отыр. Аманбай Шағылбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау Рамазан айы аяқталысымен біздің мемлекеттік қызметкерлер арасында спартакиада өтеді екен спорттың бірнеше түрінен. Енді бұндай жарыстар, спартакиадалар мемлекеттік қызметкерлер арасында әрине мынау спортты насихаттауға, енді кеңседе отыратын мемлекеттік қызметкерлерді мынау спортпен, спортқа үгіттеу, спортпен шұғылдануға, жалпы салауатты өмір салтын қалыптастыруға үгіттеу, насихаттау мақсатында осындай үлкен спорттық шаралар өтіп тұрады. Жыл сайын өтеді дәстүрлі жарыс. Осы спартакиада жөнінде бізге айтсаңыз, Сұлтан Әрмен, енді осы жаз айларында үлкен-үлкен спорттық шаралар біздің Ақтөбеде өтеді екен. Сол жөнінде де біздің көрермендерімізді хабардар етеміз. Сөз кезегі өзіңізде. Енді бұл спартакиада жөнінде тоқталып өтер болсақ, осы елбасымыздың өзі Қазақстан халқына жолдауында атап өткен болатын, 2020 жылы қазақстандықтардың спортпен шұғылданушылар санын 30%-ға жеткіземіз деген. Бізде осы бағытта өз тарапымыздан көптеген шаралар ұйымдастырылуда. Осының бірі мемлекеттік қызметшілер арасындағы облыстық спартакиада болып табылады. Бұл 14-17 күндері жоспарладық. Бұл кезеңде 6 спорт түрінен өткізілетін болады. Бұған қатысатындар басқармалар және департаменттер арасында. Бұл спартакиадымыздың екінші кезеңі 27-30 маусым аралығында аудандық және қалалық мемлекеттік қызметшілер арасында өткізілетін болады. Бұл спорт түрі бұда 6 спорт түрінен жоспарланды: волейбол, футбол, тоғызқұмалақ, шахмат, жүзу. Барлық басқармалар мен департаменттер барлығы командаларға қатысып, қамтылатын болады. Сонымен қатар осы маусым айының 16-сы күні орталық президент атындағы саябақта қайырымдылық жүгіруден акция өтетін болады. Марафон. Бұл да осы агентство, мемлекеттік қызмет істер агенттігімен бірлесіп ұйымдастырып жатырмыз. Бұда да барлық басқармадан, департаменттерден, аудандардан, қалалардан осы қайырымдылық қорының есепшотына жарна төленіп, осы бойынша қайырымдылық жүгірісі өтетін болады. Ол да мемлекеттік қызметшілер. Ол да осы мемлекеттік қызметшілер арасында. Сонымен қатар бұдан да басқа спартакиадаларыма тоқталып өтетін болсақ, осы бүгін міне 11-17 аралығында тоғызқұмалақтан ел біріншілігі басталып, 24-ші мектептің базасында бұған жасөспірімдер арасында ұйымдастырылып жатыр. Мектеп оқушылары. Мектеп оқушылары. Республикалық. Қазақстан Республикасының чемпионаты. Осы шілде айында ауыл жасөспірімдер спорттық ойындары өткізілетін болады. Ода 10 спорт түрінен ұйымдастырылады. Бірінші аймақтық кезеңдері 3 ауданға бөлінді. Волейбол, футболдан. Қай аудандарда өтеді? Мұғалжар ауданы, Қарабұтақ ауданында, Ырғыз ауданында және Ойыл аудандарында. Ақтық кезеңі Мұғалжар ауданында өтетін болады, яғни Қандыағаш қаласында. Қандай спорт түрлерінен? 10 спорт түрі, бұда тек қана ауылдың балалары қамтылатын болады, қалалық балалар бұл жерде ойнамайды. Футбол, волейбол, қазақ күресі, еркін күрес, дзюдо. Осы жарыста іріктелген спортшыларымыз Қызылорда қаласында өтетін республикалық кезеңіне қатысатын болады. Ауыл жастарының сонымен қатар халық спорт ойындарын жоспарлап отырмыз. Бұл шілде айының аяғында Қобда ауданында өткізілетін болады. Бұл жарысымыздың мақсаты осы ауылда спортты дамыту. Биыл өзімізге куә болдық. Мына мамыр айының аяғында осы Қобда ауданында үлкен спорт кешені ашылған болатын. Бұда ойын залы бар, сонымен қатар бассейн. Осы жерде өткізіміз келіп отыр. Бұнда да 11 спорт түрінен болады, яғни халық күнделікті ойнайтын осы волейбол, футбол, шахмат, тоғызқұмалақ, үстел теннисі деген сияқты.
Бұл халық спорт ойындары облыстық деңгейі ғой? Облыстық кезеңі. Ал бұның республикалық кезеңі, бұда іріктелген спортшыларымыз 42 айында Ақтау қаласында өткізілетін болады. Республикалық кезеңі соған іріктеу болып табылады. Жас шамалары шектелген бе? Жас шамалары 18 жастан жоғары. Барлық жастар қатысуға болады. Бұл кәсіпқой спортшылар, кәсіби спортшылар бәрі қатыса бере ме әлде? Бұда волейболдан жаңағы жоғары лигада, ұлттық лигада ойнайтын спортшыларымыз қатыспайды. А қалған спортшылардың бәрі қатысуға мүмкіндіктері бар. Және Ұлы дала рухы деген шілде айында да үлкен бір шара күтіп тұр екен бізді. Ұлы дала рухы республикалық фестивалінің батыс аймақтық кезеңі жоспарланып отыр осы шілде айының аяғында. Бұл облыстық кезеңі мамыр айында өткізілген болатын. Ол кезде 4 спорт түрінен өткізілген болса, қазір шілде айында мамыр айында 10 спорт түрінен өткізілген болса, шілде айында 4 спорт түрінен осы жерде өткізілетін болады. Бұдан іріктелген спортшыларымыз ақтық кезеңі Астана қаласында болады. Осы Астана қаласының 20 жылдығына арналған сол жерде өз шеберліктерін көрсететін болады. Атап өтетін болсақ, қазақ күресі, көкпар, тоғызқұмалақ, аударыспақ. Осы төрт түрінен өтетін болады Ақтөбе қаласында. Жаңа ауыл жастарының спорты деп айттыңыз. Жалпы бізде енді үш ауданда өтеді дедіңіз, иә? Жол қаражаты бар, басқа бар. Оны әр ауданның өзінің спорт бөлімдері көтереді ме, немесе жеке адамдар көтереді? Бұл жөнінде біз ең бірінші жылдың аяғында жаңағы күнтізбелік жоспар бекітеміз. Осы бұқаралық спорттық іс-шаралар бойынша өзімізде өткізілетін облыстық жарыстарды бекітіп алып, аудандарға таратамыз. Яғни қазір әрбір ауданда дене тәрбиесі және спорт бөлімдері жұмыс жасайды. Олар өздеріне әр ауданның өзінің жергілікті бюджетінен спорттық шараларға, облыстық жарыстарға қатысуына қаржы қарастырылған. Сол жергілікті спорт бөлімдері өздері қаржыландырылады. Бұл жерде жас шамалары қалай ауыл жастары болғанда? Ауыл жасөспірімдер спорт ойындары ол 2001-2003 жылы туылған жасөспірімдер арасында өткізілетін болады. Қыз балалар, ер балалар. Жаңағы сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі азаматтар арасында да спорттық шаралар өтеді дедіңіз? Иә, осы облысымызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында да спортты дамыту үлкен жолға қойылған. Биыл енді жылда былтыр Атырау қаласында өткізілген болса, спартакиада биыл Ақтөбе қаласында өткізуді жоспарлап отырмыз, өзімізге сұрап алдық. Яғни бұл тамыз айының 12-14 күндері аралығында өткізілетін болады. Бұнда да 10 спорт түрі өткізіледі. Бұған қатысатын спортшыларымыз есту қабілеті төмен спортшылар болып табылады. Қандай спорт түрлері? Бір-екі оны атап өтсеңіз? Жеңіл атлетика бар, үстел теннисі бар, волейбол бар. Сондай спорт түрлері. Жаңа мемлекеттік қызметкерлер арасында деп отырғанда есіме түсіп отыр. Бұл мысалы әр департамент, әр басқарма өзіне бір кәсіби спортшыларды осындай жарыстарға қатыстырып өздеріне ұпай жинауға ұмтылмайды ма бұл жерлерде? Мәселен, облыстық спорт басқармасы қатысады. Ол жерде спортшылар бар кәсіби деңгейдегі. Бұл жерде жарыс ережесін бекіткен кезде біз арнайы талап қоямыз. Сырттан, яғни сырттан спортшылар тартпау, тек қана осы мемлекеттік қызметшілер тарту жөнінде. Бұл жарысымызды агенттікпен де бірлесіп өткізіп жатқандығымыздың себебі осы да. Берген тапсырыстарды біз агенттікке жолдаймыз. Агенттік олардың уже осы жерде нақты сол жерде басқармада немесе бөлімдерде жұмыс жасамайтындығын анықтайтын болады. Әрине, және ойын алдында да ойын алдында төрешілер алқасы отырысы болады, мандаттық комиссия болады. Сол кездерде өздерінің құжаттарына келеді, яғни жұмысқа қабылдануы туралы бұйрығы, өздерінің сонымен қатар жыл сайын тапсырылып отқан декларацияларының анықтамасын. Жыл сайын өтетін дәстүрлі жарыс дедік. Қандай басқармалар, қандай департаменттер осы спортқа ден қойып жүр? Енді былтырғы мемлекеттік қызметшілер арасындағы былтырғы жарысымыз желтоқсан айында өткізілген болатын. Бұнда облыстық аппарат әкімдігінен, сонымен қатар тексеру комиссиясынан және табиғи ресурстарды дамыту басқармалары, жалпы барлық басқарма қатысады. Жаңағы атап өткен басқармаларымыз алдыңғы үштікте көрініп жүрген, үздік қатарда көрініп жүрген департаменттер болып табылады. Және республикалық деңгейде де өтеді ғой бұл? Республикалық деңгейде 4 жылда бір ұйымдастырылып отырады.
енді бұл мемлекеттік қызметшілеріміздің республикалық жарысы 2019 жылы өткізілетін болады. Бұл нақты қай облыста өткізілетіні әлі белгіленген жоқ. Жаңа енді бірнеше спорттық шаралар өтеді дедіңіз, аудандарды да атап өттіңіз. Қай аудандарды үздік деп атауға болады? Бұл жерде жылды үздік үштікке кіретін Ақтөбе қаласын атап өтуге болады. Сонымен қатар Байғанин ауданы, Темір ауданы, Мұғалжар аудандары жыл сайын алма-кезек осы алдыңғы үштікте көрініп отқан осы аудандар. Енді бұл жарыстар, алда өтетін жарыстар, сол өткен уақытта әрине біз ақпараттандырып, тағы бір мәрте сіздерді шақырып, осы жарыстардың өтуі барысында командалар жөнінде сұрайтын боламыз. Сіздерді күтеміз жақсы жаңалықтармен тек қана. Келіп тұрыңыздар, есіміз әрдайым ашық, мектебімізге жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының бөлім басшысы Амабай Шалбайұлы Нұрмұхамбетов. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.